Халықпен кездесу. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек, Шахтинск, Долинка, Жана Долинка мен Шахан кенттерінің тұрғындарымен жүздесті. Кездесу еркін микрофон форматында ұйымдастырылып, жұртшылық өздерін алаңдатқан мәселелерін тікелей әкімге жолдады. Қараша айында білесіз, келісім комиссиясында болғанда сіз бізге осы Шахтинск қаласына, біздің мына кеншілердің сұрауы бойынша мынау Шахтинск қаласының орталық көшесі енді біздің қаламыздың көркі ғой. Сон енді осы біздің жол қазір жартысынан азы істелді. Енді біздің тағы сұрайтынымыз көмі мүмкіндік болса, осы орталық көшемізді толығымен биыл ремонттап шықса екен. Облыс әкімімен кездесуде Шахтинск тұрғындарынан жолданған алғашқы сұрақ жол мәселесіне қатысты болды. Жалпы біздің облыстың қай елді мекенін алсақ та жолдың жайы жөнге келмеген, ал Шахтинскіде жолдар тіптен жайсыз дейді. Оған дәлел Амангелді, Гвардейская, Донская жолдарымен көлік қозғалысы түгіл, адам жүре алмайды, жауын жауса көлікпен де шыға алмаймыз деді жұртшылық. Қала әкімі Әскербек Халтонов Шахтинскіде бүгінде су желілерін екінші кезең бойынша қалпына келтіру жүргізіліп жатқанын, содан кейін аталмыш желілер аумағын көктемде абаттандырамыз деді. Ал Жеңіс Қасымбек бізде Ұлытау облысы құрылуына орай бюджетті бөлу жүргізілетіні алдағы 3-4 аптада облыс қазынасы бекітіліп, сол аясында қаржы негізінде жол жөнделетінін айтып өтті. Биылғы жылы Шахтинскіде орталық жолдың 70% жөндеп тапсырсақ дейді. Ал жалпы осы жылы Шахтинскіге қарасты көше жолдарының белгіленген пайызын жөндеу әуелден жоспарда екен. В целом в этом году хотели бы хотя бы процентов 10-15, да, улиц города полностью пройти ремонтами, которые достаточно будет на ближайшие 5-7 лет. Серіктес қалада Шахан-Шахтинск жолда 2014 жылдан бітпей жатқан жайы бар. Жол мәселесін көтерген тұрғын аталмыш жолдың 1,5-2 шақырымы қалыпты. Соны бітіріп берсе деді. Білгенімізде бұл учаске қатысты мердігермен кикілжінді іс туындаған сотқа жүгінген. Жолға қатысты осынау проблемаларды шешуге облыстық билік ықыласты екенін алға тартты. Негізінен жергілікті қазына есебінен Шахтинскіде Қазақстан және Станционная көшелерінде орта деңгейлі жөндеу жүргізілуде. Бұл шаруалар да бақылауда. Осы ретте жол бойын желіні жөндеген соң жол аумағын шұңқыр етіп, саз балшық қалдырып кетер коммуналдық сала өкілдерінің ісі салғырт екеніне қатысты да сын тағылды. Один из следствий на очереди на квартиру, когда будут выданы квартиры учителям или госслужащим? Серіктес қалада ауылларда балалар алаңқайының жоқтығы да сөз болды. Ауланы жасақтау назарда. Облыс басшысы араласуын қажет етер түйінді мәселе көп балалы аналарға берілген. Тұрғын үйге қатысты болып отыр. Көп балалы ана осыған қатысты базынасын жеткізді. 25 қарашада 37 отбасыға көп балалы ана ретінде үй берілді. Бірақ үй қалай берілді? Көп балалы отбасыларға 2 бөлмелі пәтер берілді. 8 адамға, менің өз басым 50 квадрат метр алып отырмын. Ол үйдің квадратына да қарап отырған жоқпыз біз қазір. Қазіргі үйдің жағдайы мәз емес. Мердігер өзінің жұмысын өте сапасыз істеген. Үй сапасын айтып, әкімшілікке коммуналдық шаруашылық бөліміне жүгінген тұрғындар мәселесін облыс басшысы назарына алды. Жалпы кездесуде әртүрлі сала өкілдері де үй кезегінде жылдап тұратынын жеткізді. Пәтер беру ісін жеделдету, Шахтинскіде кредиттік үй тұрғызу қажеттігі тапсырылды. Айтар серіктес қалада кеншілерге ипотека беру ісі жанданыпты. Әлеумет үшін қажетті тағы бір нысан Шахтинск қаласында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы биыл аяқталады. Мұнда 400 жолағы, бассейн, волейбол, футбол және баскетбол, ойнауға қажетті әмбебап зал, палуандар мен боксшыларға арналған жеке залдар, үстел теннисі мен спорт залы бар. Ендігіде бұл ғимарат аумағын абаттандыру мен құрылғы жабдық орнату ісі қалған. Бақыт Күлматова, Наталья Заяц, 5-ші арна.